Арнамызға қосылған барша көрермендерімізге таң шуақты болсын дейміз. Біз тікелей эфирдеміз. Байланыс нөміріміз 22-11-55. Хабарласып, өздеріңіздің ой-пікірлеріңізбен бөлісе отырсаңыздар болады. Ал дәл қазір біздің студиямызға жайғасқан қонақтарымыз бар. Ендіше таныс болыңыздар. Футбол орталығы Ақтөбе ойыншысы Дамир Айтенов және дәл осы үздік ойыншы атанған Хасан Есентүгел және дәл осы мықты спортшыларымыздың жаттықтырушысы Қуанышбек Орынтаев. Ассаламу алейкум, қайырлы таң, қош көрдіңіздер. Уалейкум ассалам, қайырлы таң баршаңызға. Балалар, көңіл күй қалай? Жақсы. Жарайсыздар, енді үлкен додадан жақсы жаңалықпен оралып отырсыздар. Енді осы бір дода жайында айта өтсек, қайда, қашан өтті, қанша команда қатысты, қандай жаңалықтарыңызбен келдіңіздер? Бұл жарыс туралы айтсам, бұл Жас-Қыран лигасы, яғни футбол орталықтарынан жиналған команда. Бұл жарыста 16 команда түкпір-түкпір Қазақстаннан қатысты. 2012 жылы туылған балалар арасында. Сол жарыста групповой 3 ойын ойнап, қалған плей-оффтарды барлығын жеңіске жетіп, 6 ойында, 6-10 жеңіске жетіп, Қазақстан чемпион атанды. Тамаша, керемет. Хасан, біздің есентігеді Хасан капитан команды, и турнирдің үздік жартылай қорғаушы атанды. Нағыз сын таланттар енді өсіп келе жатыр екен ғой жергілікті. Сын таланттар, Аллаға шүкір, өсіп келе жатыр. Алдағыда тек жарқын болашақ тілеймін. Жарайсыздар. Енді негізгі фавориттер қай командалар болды? Өздеріңізге негізгі бәсекелес? Негізгі фавориттер футбол орталығынан Тобол, Астана, Жұлдыз, Ертеш, Павлодар, сол командалар мықтырақ болды. Енді балалар, өздеріңнің осы спорт түрімен айналысып жүргендеріңе қанша уақыт болды? Несімен ұнайды сіздерге? Хасан, өзіңіз айта бер. Қанша уақыт болды? Көп болды ма? Иә. Бір жыл ма әлде? Бес жыл ма? Төрт. Төрт жыл болды, иә? Кім алып келді сені осы спортқа? Өзің айттың ба әлде ата-анаң, әкең мүмкін? Өзім. Өзіңе ұнайды, иә? Өзіңде, Дамир? Иә. Ол кісілер енді көбіне сөзге жоқ, бірақ іске шебер мықты жігіттер ғой. Жалпы енді өздеріңіз айта қойыңыздар, үшін негізгі кумирлерің кімдер? Кімдерге қарап ой түйесіздер? Өздеріңіз үздік ойыншыларыңыз кім? Месси, немесе Роналдо, немесе Мбаппе? Кім? Пагба. Пагба? Несімен ол ұнайды саған өзіңе? Үздік ойынымен? Удары мықты. Техникасы жақсы. Техникасы да ерекше, иә? Ал Хасан? Роналдо. Роналдо? Несімен ұнайды? Штрафной ударлары. Аха. Жойқын соққылары. Иә. Тамаша. Баспен жақсы дейді ғой. Иә. Өзің ойын тактикаңды айта берші, негізгі қай флангта ойнайсың, қай орталықта, қай жерде? Правый вингер. Көбіне әдісің қандай? Баспен гол соққаның ыңғайлы ма, әлде немесе әлде талғамайсың ба? Талғамаймын. Жарайсың, керемет. Нағыз шын таланттар енді өсіп келе жатыр ғой. Негізгі капиталды осы өскелең ұрпаққа салу қажет дейді. Бұдан өзге тағы да командалар жайында айта өтсеңіз, өзіңіздің шәкірттеріңіз туралы. Жалпы осы жас аралығында балдар командамда 17 бала бар. Тағы қаралымда жүрген балдар да бар. Бұл айтқан кезде бізде жыл сайын жаңа ойыншылар келеді, қараймыз, іріктеп аламыз балаларды. 17 бала бар, 17 баланың барлығы әрқайсысы өзімен ерекшелігі бар. Біреуге береді, біреуге бермейді. Ол жаттықтыру басында жұмыс жасап жатырмыз. Енді бұл футбол тек қана бір ойыншының көмегімен жүретін ойын емес. Бұл командалық. Бұл бір-бірімен синхронды түрде түсіну арқылы жүретін ойын. Жалпы балдардың бір-бірін сезінуі, бір-бірлерімен ойнауы қалай? Дәл сол сіздің қойып берген тактиканы мына Қыран додасында сәтті көрсете алды ма? Иә, мен айтқан, мысалға қалай айтсам болады, тренердің тактикасы дейді ғой. Мен айтқан ойында балдар соны алаңда көрсетеді. Ол өте қуантарлық жағдай тренерге деген. Яғни ол балдар тренерді тыңдай біледі және ойын барысында олардың бастарында болатын ойларында сол тактика. Ол өте қажет қазір заманда. Себебі алаңға шыққан кезде балдар басқаша болады, ұмытып кетеді, жаңағыдай қобалжу сәті болады, стресс ситуация, оның барлығын бала алып жүре алмайды. Аллаға шүкір балдардың соның барлығын орындап, енді көптеген жетістіктерге жетіп жатырмыз. Алда жұмыс әлі көп.
Енді балалар, неше сағат дайындаласыңдар әдетте? Күнде барасыңдар ма, әлде аптасына 2 рет, мүмкін 3 рет баратын шығарсыңдар? Неше сағат жұмсайсыңдар? 1 сағат, 2 сағат, әлде көп уақыт жүресіңдер ме? Жаттығу барысында. 1 сағат. Соның ішінде не істейсіңдер? Жүгіресіңдер, доппен жұмыс жасайсыңдар, иә? Бұдан бөлек енді қандай байқауларға қатыстыңдар? Әлде тек бұл сендердің бірінші бір жарыстарың ба? 4-ші. 4-ші. Оған дейін қай жерлерде болдыңдар? Ақтау, Нұр-Сұлтан, Орынбор. Енді Тараз. Енді Тараз барасыңдар, иә? Бұған дейінгі жетістіктері қалай жігіттердің, бұл жарыстардың? Бұған дейін жаңа Хасан айтып өткендей, Орынборда халықаралық турнир болды. Ең басында 2020 жылы чемпион атандық. Содан кейін Нұр-Сұлтан қаласына барып, республиканскайда тағы да чемпион болдық. Және Ақтау қаласында тағы да чемпион болдық. Таразда тағы да. 4 жыл қатарынан көш басынан түспей келе жатырсыздар. Енді көптің бір ішіндегі бір күйінішін өртеп кеткен екенсіздер де болса, жарайсыздар, және дәл осы биіктеріңізден түспеңіздер деп тілек етемін. Енді балдардан сұрағым келіп отыр. Сіздер отандық, мына Қазақстандағы қай клубтың жанкүйерісіздер және әлемдік деңгейде қай клубтың жанкүйерісіздер? Әлем бойынша қай клубтың жанкүйерісіздер? Қандай команда ұнайды сізге? Ливерпуль. Манчестер ұнайды. Ал біздің Қазақстанда? Ақтөбе құрамасы ұнай ма? Қайрат па кешегіде? Ақтөбе. Патриоттарымыз. Тамаша. Жарайсыздар. Енді бүгін біздің тақырыбымыз атаулы мереке, атаулы күнге сәйкес келіп отыр. Аспаздардың атаулы мерекесі. Енді спортшылардың да тағам талғап жейтіні ол заңдылық, өйткені ағза ешқашан шаршамау керек. Және ағзаға қажетті дәрумендер өз уақытына беріліп отыру тиіс. Енді өзіңіз спортшылардың тағамы қалай болу керек, сол туралы бір ауыз айтып өтсеңіз. Енді жігіт боламын да асханаға жақындап тамақ пісіре аламыз деген секілді. Иә, ол сіздің айтуыңыз өте орынды. Спортшылардың жалпы, бұл айтқанда, спорттық формасында жүру ол, яғни дұрыс тамақтануға әсер етеді. Сол себептен мен ата-аналармен де жұмыс жасаймын, жарысқа барған кезде балдардың тамақтануын өте қадағалаймын. Себебі ойында олар көптеген энергия, эмоциясы кетеді, водный баланс дейді, сумен толтыру керек, тамақпен толтыру керек. Соның барлығын айтып отырамыз, жаңа зиянды заттардан аулақ болсын, яғни жаңағыдай газированный, фастфуд деген сияқты. Бұлайынша жарыста режим дейді ғой, тәртіппен тамақ, меню, жаңа барлығын қадағалап, спортшыларын жақсы тамақтан келесі ойынға дайындалу үшін өте өзім көңіл бөлем тамақтан. Іссапарда тамақты өзіңіз істейсіз ба балдарға? Жоқ, іссапарда ата-аналары беріп жібереді, қайтарда бір күн жаңағыдай арнайы гостиницадан аламыз, я болмаса өзіміз былай ала аламыз. Жаңағыдай андай чипсы, кола деген ондайдан біз бас тартамыз. Әрине, бұл дене саулығы және физикалық тұрда күшті мықты болу үшін әрине мұндай заттардан бас тартқан жөн. Енді балалар, өздерің мектепте жалпы сыныптастарының арасында керемет футболист, менің достарым бар деп айтатын шығар, иә? Енді мектепте осындай футбол ойнайсыңдар ма, жарыстарға қатысасыңдар ма, тағы да арнайы кәсіби тұрғыдағы жарыстардан бөлек болып тұра ма сендерде дене шынықтыру сабақтарында футбол ойындары? Біз тек жаттығу жасаймыз. Арнайы ойындар ойнайсыңдар, иә? Тамаша. Ал болашақта футболист болғыларың келе ма? Иә. Өзің, Дамир? Иә. Дамирден қай флангта ойнайтынын сұрамаппын. Дамир, қай флангта ойнайсың өзің? Мен ба опорникпін. Қорғаушы? Полузащитник. Жалпы екеуінің қабілеті қалай, өзіңіз айта өтсеңіз? Жаңа айтып өткенде әрбір баланың өзінің тән қасиеттері бар. Эфирге келмеген балдарында да өздерінің жақсы жағына бар. Ол балдарды айта кетсем, Есен Түгел, Хасан, капитан команда біздің, былай айтқан кезде қазір тілі универсал дейді ғой. Алаңның әрбір жерінде ойнай алады. Қорғаушы да болып, шабуылшы, жартылай қорғаушы, оң қаптал, сол қаптал, сол аяғы бар өзінің ерекше. Ал Дамирге тоқталсақ, ол жартылай қорғаушы, ортада ойнайды. Былай айтқан кезде команданың миы жартылай қорғаушы мен
шабуылшынын арасында отурган өтө маанызды ролду аткарат. Кээде алдыга чыгат оюн барысында, оң каттал, сол каттал. Эми бул окуушу, аны тарбиялоо устаздын негизги миндети, психологиялык турда психологтор менен жумуш иштейсиздер ме, командада элде өзүңүз барлыгын кадагалап карап отурасызбы? Жалпы булай үлкен академияларда жалпы өздерин спортчулук психологтор болот го жанагыдай. Чын Краснодар деген сыяктуу, мүмкүн Алматылык Кайратта да үлкен академиялар ондой бар. Биздин кезде энди өзүбүз тренер болгасын бир жагынан психолог буларды былай айтат, а биз бапкер биз буларды билебиз ичти. Тренировка деги калай балдар, жарыста калай болот. Сол барысында өзүбүз жумуш иштейбиз психолог жагынан. Ата анасы менен арене жана өзүбүз. Өзүн жалпы жумуш иштейм. Энди балдар бүгүн биздин студиябызга келип, өздериңиздин эрекше ошо спорт түрүн унататтарыңыз тууралуу, жетиштиктериңиз тууралуу айткандарыңызга көп рахмет. Сиздерге шакирттериңиздин тек гана бийиктен көрүнүүн тилейбиз. Ар кашанда биздин өңүрдүн футболун тек гана жакшы жарыштарда бийиктен көрсөтүп жүрө бериңиздер.